зерттеу жұмысының тақырыбы Шерхан Мұртазаның Ай мен Айша романындағы этнолингвистикалық деректер. Жаһандану заманында қоғамдағы ұлттық құндылықтарды сақтау және қайта жаңғырту мәселелері өзекті болып отыр. Осыған байланысты Шерхан Мұртазаның Ай мен Айша романдарындағы этнолингвистикалық деректерді зерттеу тілдің ұлттық болмыс пен тарихты сақтаудағы рөлін айқындайды. Зерттеу жұмысының мақсаты романда кездесетін этнолингвистикалық деректерді ғылыми танымдық тұрғыда талдап, олардың қазақ халқының болмысын және тарихын сақтаудағы рөлін айқындау. Зерттеу жұмысының міндеттері романдағы тілдік және мәдени ерекшеліктерді, қазақ халқының тұрмыс салтының дүниетанымының көрінісі болып табылатын этнолингвистикалық деректерді ғылыми танымдық тұрғыда талдап, олардың қазақ халқының болмысын және ұлттық санасын қалыптастырудағы рөлін айқындау. Қазақ әдебиетінде этнолингвистикаға қатысты біршама зерттеулер бар болғанымен, Шерхан Мұртаза шығармаларындағы этнолингвистикаға қатысты зерттеулер саны аз. Мысал келтіретін болсақ, Тұрлыбек Мәмесейіт Шерхан Мұртаза романдарын көркемдік тұрғыда зерттесе, Қудашбаева, Нүсіп, Пірәлиева, Әбдірахымова деген секілді авторлар өз мақалаларын Шерхан Мұртаза романдарын көркемдік тұрғыда зерттеуге арналған. Ал Шерхан Мұртазаның Ай мен Айша романының этнолингвистикалық тұрғыдан зерттелмегендігі біздің зерттеу жұмысымыздың жаңашылдығы болып саналады. Зерттеу жұмысы екі бөлімнен тұрады. Бірінші бөлім Ай мен Айша романындағы этнолингвистикалық деректер деп аталады. Бұл жерде біз романда кездесетін тұрмыстық атаулар, наным-сенімге, шаруашылыққа, салт-дәстүрге қатысты атаулар, мақал-мәтелдер мен фразеологизмдерді талдадық. Екінші бөлім Ай мен Айша романындағы этнолингвистикалық деректердің ұлттық сана мен мәдениетке ықпалы деп аталған. Бұл жерде біз этнолингвистикалық элементтердің ұлттық сана мен болмысты қалыптастырудағы рөлін анықтадық. Жалпы, этнолингвистика дегеніміз белгілі бір халықтың тұрмыс тіршілігіне байланысты атаулар, сөздер болғандықтан біз оларға отбасылық туыстық атаулар, мата атауларын, топонимдік және антропонимдік атаулар, ауыз әдебиет үлгілерін, өсімдік атауларын, ру атауларын, мақал-мәтелдер мен фразеологизмдер мен афоризмдерді, тұрмыстық бұйым атау, баспана атауларын, ру атауларын жатқыза аламыз. Ай мен Айша романын талдау барысында анықталған этнолингвистикалық деректерге тоқтала кетсек, романда кейіпкер сөздерінен намысы мол, айласы аз, бағы да сол, соры да сол қайран қазағым, ұйықтап жатқан жолбарыстың құйрығын баспа деген секілді мақал-мәтелдер мен афоризмдерді кездесе аламыз. Сондай-ақ, Айша ана күнде жатар алдында өз балаларына қоңыраулы елікте жайлаңыз, жалаңаш қасқыр жайлаңыз айта отырып, балаларының бойында қазақ халқына тән тәрбиені қалыптастыра білген деп санаймыз. Романды оқу барысында ат тергеу, сүндетке отырғызу, әмеңгерлік, ерулік, сүйші деген секілді салт-дәстүрлер мен аруағына сыйыну, ақ жаулықты аналар, құдайды медеттілеу, жаратқан құдірет, жасаған ем деген секілді діни және мифтік ұғымдарды да кездестіре аламыз. Сондай-ақ, жазушы өзінің басынан өткен оқиғаларды табиғат құбылыстарымен ерекше байланыстыра білген деп санаймыз. Романдағы табиғат құбылыстарына мысал келтіретін болсақ, шығармада толықсыған ай, жарқырап тұрған ай, дүниені бір тарының қауызына сыйдырып жіберетін боран деген секілді атаулар да кездеседі. Тәңіртау, Аса өзені, Мысыр, Моғолстан, Айша, Зиба, Құрмаш, Сәлим Мырзагелді деген секілді топонимдік және антропонимдік атаулар да бар. Тағам атауларына тоқталсақ, шығармада қымыз, айран, сүт, жент, сорпа, құрт деген секілді тағам атаулары да кездеседі. Осы секілді мысалдарды көптеп келтіре берсек болады. Осыған байланысты біз Шерхан Мұртазаның Ай мен Айша романы бойынша осындай түсіндірме сөздік жасадық. Бұл түсіндірме сөздік шығарманы оқу барысында кез келген оқырманға таптырмас құрал болып табылады. Өйткені біз этнолингвистикалық деректердің бірін білсек, бірін білмеуіміз мүмкін. Ал бұл сөздікте этнолингвистикалық деректердің атауы және олардың түсіндірмесі мен суреті берілген. Яғни ақпаратты жаттау үшін оқырманға барлық мүмкіндік жасалған деп айтсақ та болады. Шерхан Мұртазаның Ай мен Айша романында этнолингвистикалық элементтердің, яғни қазақ халқына тән этнолингвистикалық элементтердің кеңінен көрініс тапқан арқылы Шерхан Мұртазаның Ай мен Айша романы қазақ халқы үшін құнды бір шығармалардың бірі деп айта аламыз. Екінші бөлім Ай мен Айша романындағы этнолингвистикалық элементтерінің ұлттық сана мен мәдениетке ықпалы деп аталған. Романның басым бөлігін отбасы және ұрпақтар сабақтастығы алады. Ал бұл қазақ халқы үшін отбасы әрқашанда бірінші орында тұрғандығын көрсетеді. Сондай-ақ, жазушы өзінің анасының образы арқылы барша қазақ аналарының образын аша білген деп санаймыз. Шығармада қазақ халқының тұрмыс тіршілігіне байланысты көптеген салт-дәстүрлер көрініс табады. Ал бұл қазақ халқы салт-дәстүрлерін қастерлеген екендігінің дәлелі болып табылады. Адамгершілік пен ар-намыс қазақ мәдениетінде жоғары бағаланып, ортақ құндылықтар саналған.
Қазақ халқы қонақжай халық. Оны біз соғыс кезінде немістерді жер аударып қазақ ауылға жіберген кезде Анна және оның балаларын Балашерханның отбасына жіберген болатын. Сол кезде қазақ отбасы неміс отбасы бөтенсін бе, керісінше оларға дастархан молынан жайып барын солардың алдына қойған арқылы көре аламыз. Сондай-ақ шығармада барлығымызға белгілі батыр бабамыз Бауыржан Момышұлы, жазушының ағасы Нәметқұл, олардың ерліктері жайлы жазылған арқылы қазақ халқы ата-баба рухына ерекше құрмет көрсеткен деп те айта аламыз. Романда табиғатқа деген құрмет, оны аялау және оған зиян келтірмеу идеялары басым. 90 ауыз сөздің тобықтай түйінін келтіріп қорытындылайтын болсақ, роман тіліндегі мақал-мәтелдер, фразеологизмдер, тұрмыстық атаулар мен салт дәстүрге қатысты атауларға мысал келтіріп талданды. Отбасылық атауларға 16, дәстүр мен әдет-ғұрыпқа қатысты 6 атау, қазақ халқының мақал-мәтелдеріне 30 мысал келтіріп талданды. 31 топонимдік атау мен 69 антропонимдік атау, өсімдік атауларына 49 мысал келтіріп, ауыз әдебиеті тілдеріне 4 мысал келтірілді. Шығармадағы этнолингвистикалық элементтердің ұлттық сана мен болмысты қалыптастырудағы рөлі шығармадан алынған құндылықтар арқылы дәлелденді. Жазушының мұрасын насихаттау және зерттеу материалдарын жинақтау мақсатында қазақтың шерағасы атты сайт пен YouTube арна ашылды. Сондай-ақ комикстер жинағы әзірленіп, түсіндірме сөздер жасалды. Комикстер жинағы осы Шерхан Мұртазаның Ай мен Айша романының сюжеті бойынша жасалған. Біздің сайтымызды сіздер осы QR код арқылы көре аласыздар. Сайтымыздың ерекшелігі неде? Зерттеу жұмысын жазу барысында біз Шерхан Мұртазаның өзіне арналған жеке сайтының жоқ екендігін байқадық. Сайтымыздың бірінші ерекшелігі осы болса, екінші ерекшелігі жазушының шығармашылығына қызығатын кез келген оқушы, кез келген оқырман біздің сайтымызды көре алатындығында. Сондай-ақ Ай мен Айша романы түрік тіліне аударылғаны барлығымызға белгілі. Сондықтан сайтты болашақта шет тілдерге аудару да ойымызда бар. Осының барлығының қорытындысы ретінде жазушының тілінен айырылған ұлт, тарихынан, түп тамырынан айырылған ұлт деген қанатты сөздерін тілге тиек еткім келеді. Ұлтымыздың құндылықтарын сақтап, түп тамырымыздан айырылмас үшін тіліміздің мәртебесін асқақтатып, мерейін үстем етейік. Себебі тілдің сақталуы ұлттың болашағын сақтап қалудың маңызды кепілі. Назарларыңызға рахмет.